мына өзінің қазақ елінің алдында өзін тағы бір міне көрсетіп біздің қазақ елінің барысы. Ал енді көрерік мына Иран палуанында өте мықты палуан секілді міне бұлардың шығысының өзі бір бөлек секілді. Ал енді бейбіт бауырымда енді мына Иран палуанымен күресін қаз бағалайық қалай болады екен. Сәл еңселі көрінеді бейбіт және өзінің сүйікті әдістерін бірне салуға көшті және бұл жерде жартылай жеңіс иығымен түсірді қазір қарсыласын. Бұл жерде қара күшке салған сияқты. Өзі бейбіттің өзі сүйетін әдісі іштен қағып тастау. Енді бұл әдіске бейбітке жаңағы өзінің қолымен және желкесінен алса болды, осы әдісті істеуге әрқашан дайын тұрады. Демек бұл жерде қолдың қарымының күші керек қой, қалай дегенде жылқу ішінде. Өйткені бұл жерде үлкен адамға күш қуат кетеді жәнегі әдістің өзін жасау үшін. Қанша енді бейбіт бауырымыздың жәнегі бұрылып лақтырудың өзі 140-150 килограмм палуандардың бұндай әдіс жасауы өте әдемі деусек болады. Бүг ұпайы берілді. Бүг ұпайы. Дәулет қанай ештеңе істей алатын емес. Енді шабуылдамаса есесі кететінін толық түсінген сияқты. Бірақ бұл белдесуде, бұл командалық белдесуде қазақ балуандарының мінекейіңіз жамбас ұпайын беру керек. Иә, жамбас ұпайы айтқан Шалқар айтқандай бұл жерде аяқтан іш жағынан іліп тастауға тырысқан, бірақ Дәулет қанайықты мейлінше кедергі жасап бақты. Бірақ дегенмен бір минутқа жетер жетпес уақытта үш бірдей әдіс жасауы біздің бейбіттің қанша деген шеберлігі жоғары екендігін паштетсе керек. Қазір бас тіресіп тұр. Мұндай жағдайда жарақат алып қалуы да мүмкін ғой. Бұл иә, бас тірескенде жаңағындай қатты басты бет кетіруге болмайды. Негізі бет кетіріп жаңағы үйкелеп жатқан жағдайда ескерту алуы мүмкін. Қазақ күресінің бұл бір өзінің әдемілік күресінің түрі осы. Міне бейбітте қазір біраз ұпаймен ұтып жүргеннен кейін біраз көп қатты күш салып жатқан жоқ. Неге десеңіз, сонау Ираннан кеп тез тез ұтылып кетпесін деп те жүрген шығар ішінен. Иә, іштей өзінің қарсыласына құрмет қой сонда. Құрмет көрсетіп жүрген де шығар. Енді көріп тұрсыздар қаншама халық айғайлап демеу көрсетіп отыр. Бейбіт бауырымыз да асығар емес. Ол өзі бейбіт бауырымыз да жайшылықтың өзінде ақ көңіл сондай сөйлеп оңай сабасынан шыға қоймайды ғой. Иә. Ал күреске келген кезде жаңағы өз түрін өзгертіп және күреске деген өзінің жігерін жинаған кезде түрі мүлдем басқандай болып кетеді. Бұл да өз бір бейбіттің қасиеттерінің бірі. Енді құрметті көрермендер, өздеріңіз байқап тыңдап отырғандай міне Қазақстан барысының финалында күрескен Шалқар өзінің қарсыласына осындай құрмет білдіріп отырса, демек бұл қазақ күресінің дегдарлығын паш ете түсетін тағы бір деталь болса керек. Яғни және тамаша тамаша әдіс. Бұл жерде тағы да таза жеңіс. Бейбіт Ыстыбаев 2012 жылғы Қазақстан барса сәл ұзатып алғаны болса қарсыласының ешқандай мүмкіндігі жоқ екендігін біз байқаған болатынбыз. Және бұл жерде де таза жеңіс. Бұл бейбіттің орындауында біз жамбас бүк жартылай жеңіс ұпайын бәрін көрген едік. Енді міне таза жеңіске де қол жеткізді. Бейбіт бауырымыз қазақ күресінің әдемілігінің қандай әдістері бар бәрін көрсетіп шықты десек болады. Сонымен құрметті көрермендер, алғашқы кездесуде Қазақстан Иран 5-0 біздің 5 батырымыз да 5 палуанымыз да қарсыластарын айқын басымдықпен ұтты. Бұл жерде әрине бірінші болып кілемге шыққан Абзал Арыстанбек тіпті 9-10 секундтың ішінде жеңіске жетті, ал қалғандары қалған